Ассалаумағалейкум қазақ елі. Қазақ елі. Қазақстанда былайда кейбіреулер айтады, сепаратистер бар, КМБ-ға арыз жазу керек. КМБ, Ішкі істер министрлігі, прокуратура, егерде басшы сатқын болса, ресейшіл. Онда сендер КМБ-ға барсандар, ол ФСБ-ның филиалы. Сендер қайта өз-өздеріңді ұстап беріп жатсыңдар жауызға. Сондықтан шыдамды болыңыздар, өйткені қараңыздар, Тоқаев қазір Қытайдың шекарасын Ресей Федерацияның азаматына Дағыстандыққа берді. Давлетьяров деген Ресей Федерацияның азаматы қазір Қазақстан президентінің, Қазақстан телерадиокомпаниясының вице-президенті болды. Тағы бір миллиардер орыс жеңіл промышленностың вице-президенті болды. Толық Ресейдің азаматтары бұл союзный государство болдық. Енді қараңыздар, 2020 жылы біз 18 желтоқсанда 3 жыл болады биыл. Ратификация жасадық. О передаче персональных данных. Толық қазір сен Қайрат, Қуат, Қанат, Гүлмира, сіздердің бүкіл қанша әйелім бар, балам бар, қандай мүлігім бар, үйім бар, бүкіл ақпараттар Ресейдің базасына енді. Болды, енді біз егеменді ел емеспіз. Сен қазақтың персональный данныйын Белоруссияда білет, Қырғызстанда білет, Арменияда білет, Ресейде білет. Болды, сен егемендігінен айырылдың қазақ. Осыны сіздерге жеткізгім келеді. Бұл екі. Сондықтан балаларыңды алдында да айтқан, әскерге неге беруге болмайды? Өйткені генералдар сатқын. Генералдар Ресейден оқып келді. Олар әдей заңсыз бұйрық береді. Балаларыңыз бекерден, сіз ойлайсыз ба, отанды қорғап атыды? Жоқ. Олар мынау Путин тағайынданған орыс өкілдерін, миллиардерлерін, солардың ақшаларын қорғап атыр. Ол қазақтың халқын қорғап атқан жоқ. Осыны есте сақта, оян қазақ.